2026 жылғы 10 маусымында Конституциялық сот адамның жеке бас бостандығына қатысты келесі маңызды қағидатты растады. Ешкім заңда және сот шешімінде белгіленген мерзімнен артық күзетпен ұсталмауға тиіс. Конституциялық іс жүргізуге сот талқылау барысында күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасын қолдануға байланысты мәселелерге назар аударған азаматтардың өтініштері негіз болды. Конституциялық сот адам заң мен сот шешімі негізінде ғана күзетпен ұсталу мүмкін екенін еске салды. Бұл конституциялық кепілдіктердің ең негізгілерінің бірі. Істі қарау барысында Конституциялық сот қылмыстық процестік кодекстің 342 бабында адамның күзетпен ұстау мерзімін ұзарту мәселесі бұрын белгіленген мерзім аяқталғаннан кейін шешілу мүмкін деген түсінік қалыптастыруға жол беретін құқықтық олқылық бар екенін анықтады. Іс жүзінде бұл адамның алдыңғы сот шешімімен белгіленген мерзім аяқталғанына қарамастан күзетте қалу қаупін туындататын. Конституциялық сот шешімінсіз адамды тіпті қысқа мерзімге болса да күзетте ұстауға жол берілмейтіні және мұндай жағдай Конституция талаптарына қайшы келетінін атап өтті. Осыған байланысты сот аталған норманың осы баптың 2 бөлігінде көрсетілген мерзім өткеннен кейін деген сөздерін Конституцияға сәйкес келмейді деп таныды. Және күзетте ұстау мерзімін ұзарту мәселесі қолданыстағы мерзім аяқталғанға дейін алдын ала шешілуге тиіс екенін көрсетті. Сонымен қатар Конституциялық сот тағы бір маңызды мәселеге назар аударды. Ауыр қылмыстар туралы істер бойынша заңда сот талқылауы кезеңінде сотталушыны қамауға ұстаудың шеткі мерзімі белгіленген. Ол 12 ай. Сот бұл ең ұзақ мерзім аяқталғаннан кейін адамды сол қылмыстық іс бойынша қайтадан күзетке ұстауға болмайтынын түсіндірді. Басқаша айтқанда, заңда белгіленген ең жоғарғы мерзім түпкілікті болып табылады. Қаулының негізгі мәні адамның жеке басының бостандығына құқығы заңмен сенімді қорғалуға тиіс. Мемлекеттік органдар мен соттар адамның бас бостандығын шектеу мерзімдерін бұлжытпай сақтауға міндетті.